Жүзіммен қапталған қанатты үйді бұрын соңды көріп бедіңіз. Қазалылық бағбан жүзімді айналдыра егіп, сондай керемет дүние жасап шығарды. Ең қызығы қыста жүзімді көмбесе де, көктемде қайта көгереді екен. Таңға жайып жасыл желекке оралған үйді біздің түсіру тобымыз таспалап қайтты. Көк желекке оранып тұрған қанатты үйді жасауға кәдімгі жабайы жүзім қолданылған. Бағбандықты кәсіп еткен Ерік Махамбетов жүзімді әбден зерттепті. Жемістің жабайы түрінің таңдалуы қыста топыраққа көмбесе де келер жылы қайта көгеретіндігі үшін алғашында тәжірибе жүзінде сынап көрді. Толық көзі жеткесін биыл темірден 6 қанатты үй тұрғызып айналдыра жүзімекті. Жаздыгүні демалуға таптырмайтын орын бұл. Қазір көршілері қызығушылық танытып, келер жылы қораларына осындай жасыл сая орнатуға тапсырыс беріп жатыр. Егіп көрдік бірінші. Шығады екен, қыстың күні көмбесе де ерте көктейді екен. Сонымен мына қазақ қариды істеп көрдік, нәтижесін көріп отырсыздар. Бұны енді әке шешем осы көлеңкенің астында отырсын деп, дем алып шай ішіп отырсын деп сол мақсатта істелген қазақтың қариы. Бақшалықтың Махамбеттер әулеті отбасылық кәсіп еткендеріне 20 жылдан асты. Нарықтың қиын кезеңінде тәуекелге бел буып, соры шыққан жерді баққа айналдыруды мақсат етті. Алғашында жерді тырмалағанымен еңбек еш кетеді ғой деп жұрт күлді. Расында бастапқыда қиыншылық көп болған. Сор болды, осы араны өзі сор болды. Оны біз шайып тастап тұрдық. Суды толтырамыз да шайып төгеміз шындығына келгенде. Сол енді басқа не істейсің? Тірліктің несі? Көзі жоқ, осында айту немерелерім жесінші осы деймін ғой. Картошка, жуа, сәбіздердің бәріне қилаймыз, оларды да қилап тұрамыз. Сиырдың свежий қиын бөшкеге бұрыштамыз. Ертеңіне бір екі күннен кейін, бір күннен кейін қарасаң құтырып шыға келеді. Әдемі болып тұрады анандай. Гүлденіп бір жақсы бір. Бар болғаны 12 соттық жер, бірақ бағбанның бақшасында жемістің түр-түрі, бау-бақша дақылының барлығы бар. Қырық қабат, қызылша, картоп, жуа, сәбіз бәрі-бәрі кездеседі. Қораны айналдыра жүзім еккен 6 түрлі, енді грек жаңғағын жерсіндіріп жатыр. Төрт түбін егіпті, ерекше бап жасап, бақшалықты берекеге айналдырды. Алмұртым басын көтер алмай сындыр жіберіп тұрмын, көрдің бе? Қандай салмақпен өте мынау зілдей қазір. Көріп тұрғандарыңыздай ағаштың барлығынан жеміс төгіліп тұр. Әрине бұл сан жылғы маңдай тердің өтеуі еңбегінің жемісі. Дәл осы бақшалық пен бағбан бір отбасын асырап отыр. Балалары қолғанат етеді. Тіпті аудан орталығынан тапсырыс беріп жемістің піскенін күтетіндер бар екен. Бір отбасы асырап отыр. Мына жан жаққа да таратып отырамыз, ағайын туысқандарға бәріне. Мына көптің несібесі деп еткеннен кейін ол енді көптің несібесі мына базарға да кетіп жатыр, бүкіл халық тойға да кетіп жатыр, барлық жерге кетіп жатыр біздің дақылдардың бәрі шындығына келген. Бұйыртса бағбан отбасылық кәсіпті кеңейтуге жоспарлап отыр. Ауданда өспейтін жеміс ағаштарын жерсіндіруді мақсат етеді. Тажмұрат Әлжанов, Бекболат Әбтенов, Төрхан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.